саммит аясында президент осы елдің премьер министрімен кездесті сауд арабиясы қазақстанның ислам және араб әлеміндегі негізгі стратегиялық серіктесі кездесуде сауда экономика инвестиция энергетика жасыл энергетика туризм ауыл шаруашылығы және көлік логистика салаларындағы ынтымақтастық талқыланды Мухаммед бен Салман сауд арабиясының орталық азиядағы маңызды әрі сенімді серіктесі қазақстанмен екіжақты қатынасты жаңа деңгейге көтеру үшін күш салуға ниетті екенін жеткізді президент кувейттің тақ мұрагерімен де кездесті тараптар сауда экономикалық және инвестиция сауларындағы ынтымақтастықтың даму перспективаларын талқылады қазақстан екел арасындағы қарым қатынасты одан әрі дамытуға мүдделі және барлық басым бағыт бойынша өзара іс өзі әрекетке тың серпін беруге дайын шейх мишаль әл Ахмет астана мен әл кувейт арасындағы достық және өзара тиімді қарым қатынасты одан әрі дайын екенін сауда экономикалық инвестициялық туристік салаларда ынтымақтастықты дамыту үшін зор әлеует бар екенін жеткізді президент эмомали Рахмон менде кездесті екелі арасындағы қарым қатынастың даму қарқыны жоғары екен айтылып эмомали рахмонның биыл мамыр айында астанаға мемлекеттік сапарының арқасында қол жеткізілген уағдаластықтардың жүзеге асырылу барысы қарастырылды әңгіме барысында сауда экономикалық байланыстар мен мәдени гуманитарлық ынтымақтастықты одан әрі нығайту ерекше ә, назар аударылады делінді сондай ә, ә, тараптар өңірлік және халықаралық күн тәртібіндегі жөндегі пікір алмасып алдағы кезесулер кесесін талқылады